14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Құрметті көрермендер, менің қасымда өздеріңізге жақсы таныс Антош Шебер тұр. Енді ол бізге Галтел мен молдингтің қандай айырмашылығы бар екенін түсіндіреді. Енді Антош, айтсаңыз, екеуі сырттай бір-біріне ұқсағанымен атауы өзгеше, е? Бұл екеуінің қандай айырмашылығы бар? Бұл екеуінің айырмашылығы Галтел пластмассовый. Жеңіл келеді. Не, молдингіміз бұл қатты, ағаш сияқты болып. Бұл Галтелді ұстаған кезімізде, бармақ басқанымызда, саусағымызбен, бұл ойлап, ызғалады. Ал молдингке бассаң, ызғалмайды. Яғни, молдинг дегеніміз сапалы, төзімді дүние. Ал Галтеліміз жұмсақтау, бірақ сәнді тамаша береді. Екеуінің сән беруі, жаңағы сән деген кезде бірдей, бірақ сапа жағынан мынау әлсіздей. Енді бұның бағалары да әртүрлі шығады. Бұның сапасына қарай. Енді қайсын орнатқан дұрыс деп ойлайсыз? Сіздер қайсын орнатасыздар? Біздер екеуін де орнатып отырмыз. Енді әркім арқалай қалтасының жағдайына қарап ала береді. Енді бұны біз қайсысын қай жерге орнатамыз екеуін? Біздер Галтелді кубиклеріміздің ішіне орнатып шықтық. Ал молдинг бұл астыңғы жағы угла басылады. Бұрыштарға, е? Иә. Жақсы. Енді бұны қалай кесіп, қалай орнатамыз, өзіңіз жұмыс барысында көрсетсеңіз. Енді біздер мына молдингімізді бұрышқа басу үшін бірінші бұны қойып сызып аламыз. Екінші жағынан да солай сызып. Осылай сызып аламыз. Бұл сызып алғанымыздың себебі екеуінің қосылғаны бірдей болып келу керек 90 градусқа. Осындай угол шығады. Сосын бір жағын қойып? Бір жағын қойып, молдингімізге белгі қойып аламыз. Енді бұны кесіп, осы сызығымызды кесіп аламыз. Бұл молдингімізді кесу үшін бізде углорез аппаратымыз бар. 45 градусқа бұрып аламыз. Неке өздеріңіз көріп тұрғандай, кесіп алдық. Бұл 90 градуспен келеді. Енді екінші жағында дәл осылай кесіп аламыз. Неке көріп тұрғаныңыздай, екі углымыз қосылғанда бір-біріне келді. Енді осыны клей жағып басамыз. Бірінші бір жағын басып аламыз. Мына жағын. Сосын мына екінші жағын, екінші углымызды кесеміз келді. Бұны жапсыратын кезімізде өзінің арнайы клейі бар. Соны арт жағына екі жерінен жағып шығамыз. Сосын екінші клейіміз бар. Бұл стегі екеуінің қосылған жеріне
кескен жерімізге жағамыз. Бұны жағуымыздың себебі екеуінің қосылған жері жарылып кетпеу үшін жағып шығамыз. Клейіміз салмақта 96 килограммға дейін көтереді. Клейді бұлай жағып шығамыз. Бұл басқан кезімізде барлық жеріне жайылып толып бару үшін. Екінші жағына да осылай жағып шығамыз. Осылай басып шығамыз. Лишний артылып қалған клейлерді сығып шығарамыз. Молдинг немесе галтель. Қолданылатын аймағы ұсағанымен сапасы жағынан айырмашылықтары бар. Галтель өте нәзік келеді. Тіптен түртіп қалсаңыз тырнағыңыздың ізі қалып қояды. Ал молдинг болса қатты, онымен ұратын болса кәдімгі таяқ сияқты денең жарақаттайды. Міне айырмашылық осында. Дегенмен екеуінде жабыстырғаннан кейінгі сәнді ажары бірінен бірі кем түспейді. Жалпы бұл молдинг пен галтельді не үшін пайдаланады? Соған тоқталайық. Бұл материалды тек қана үй құрылысында ғана емес, көліктерге де пайдаланады. Қай жері сәнді бұзып тұр, немесе үйлесім таппай тұрса, сол олқылықтың орнын молдинг жабыстыру арқылы жасырып тастауға болады. Мынаған қараңыз. Қырлы-қырлы бұрыштар. Енді оған молдингті өлшеп, кесіп үйлестіре бекітетін болсақ, қалай өзгеріп шыға келді? Айырмашылық байқадыңыз ба? Сіз қайсын қалар едіңіз? Әрине, мен сияқты сіз де оймақтай болған мына түрін. Солай ғой, әрине. Сәнді дүние кімді болмасын өзіне бауырап алары сөзсіз. Десе де, олардың түрлері өте көп. Солардың арасынан тек сән әлемінен хабары барлар ғана өзіне керектісін дұрыс таңдай алады. Мына төбе қалай? Сәнді ме?